Атырауда мемлекеттік бағдарламалар аясында салынған тұрғын үй талапқа сай болмай шықты. Қолжетімді бағадағы баспаналардың жер жарған жарнамасына қызығып, сеніп қалған жұрт жер сипап қалдық деп наразылық білдірді. Енді Нұрсая ықшам ауданының 30-ға жуық тұрғыны облыс әкімінен көмек сұрамақ ниетте. Тақырыпты өңірдегі тілші тарқатады. Нұрсай ақшам ауданында салынған бұл үйлерге тұрғындар осыдан 2 жыл бұрын көшіп келген. Алайда қуаныштары көпке созылмады. Себебі бір жыл өтпей жатып жертөледегі құбырлар жарылып, жарамсыз болып қалған. Ал әубәсті жобада көрсетілген ойын алаңы мен автотұрағаты мен жоқ болып шыққан. Бар жиған тергенімізді осы үйге салдық деген жұрт жауаптылар орта жолда тастаған жұмыстарын қайтадан қолға алсын деп талап қойды. Сапасы салынған, барлығы мынау дейтін 2021-де 20-да берілсе, 2021-де уже мынан бәрі шіріп бастады. Яғни мынандай жағдайға жетіп атыр қазір. 2022-де бұндай жағдайға жетті. Біз ескерттік. Мынаның бәрі ертең жарылып, біздер жұмыссыз қалуда мүмкінбіз. Ендігі талапымыз ең біріншіден оң жақ қанат мен сол жақ қанатымызға автокөліктің тұрағы керек. Себебі 112 бар тұрғыны бардың үйінде қазір бір үйде бір емес 2 автокөлік болуы мүмкін. Сондықтан мына жерге сыймайды, біреу кірсе біреу шыға алмайды деген сияқты. Яғни скорый да кіре алмайды мында. Сондықтан автотұрағымызды дұрыстап берсін, біздің гарантиямыз әлі бар. Сол себепті бірінші талапымыз. Екіншісі, біздерге жаңағы балалар ойын алаңын салып берсін. 3 жылдан бері балалар ойын алаңын көрмеді. Көпшіліктің мұңын мұңдауға мердігер мекеме өкілі келмеді. Тек техникаға жауапты маманын жіберген. Ол болса тұрғындардың сұрағына жауап бере алмаймын деп аттон ала қашты. 2 года гарантия. Мен жартып ештеңе айта алмаймын. Тек техникалық жағына жауап беремін. Ал тұрғындар тарапынан әзірге ешқандай арыз шағым түскен жоқ. Мені компания басшысы жіберді. Қалған сұрақтарыңызға жауап бере алмаймын. Ал әкімдіктегілер мәселемен таныспыз дейді. Айтуларынша бәрі заң аясында шешілуі керек. Азамат кодекске сәйкес сот тәртібімен шешіледі. Неисполнение договорных обязательств. Енді екінші момент, жобадан ауытқу болатын болса, онда біздің басқармаға кәсіпкерлік кодексінің 134-ші бабына сәйкес тұрғындар арыз шағым бере алады. Осындай заң нормалары және талаптары бұзылып отыр деп көрсетіп, дәлелді фактілермен бізге арыз шағым берсе, біз соның негізінде жоспардан тексеру тағайындап қараймыз. Құр уәдеге тойдық деген халық талабымыз бұл жолы орындалмаса, облыс әкімі Серік Шәпкеновтен көмек сұраймыз деп тарқасты. Нұрайым Рүстемқызы, жаңалық қызметі.